Олай болса, кезекті үміткер Айбек сізді таңдады. Ал, басылдыңыз ба? Бағаны Алтайға бір ашуландыңыз. Жаңа тағы бір үміткерге ашуландыңыз. Ана ханым, мына жерде енді шынайы жоба болғаннан кейін өзімде, мен ешкімге айта алмаймын, ана ханым, өзім келдім де, шын ниетіммен, как будто маған да тиіп отқан сияқты, прямо сол себепті кішкене намыстанып отырмын. Ой, бәрі дұрыс. Енді үміткер келді, қазір танысатын боламыз. Үміткермен таныстық жалғасатын болса, бәрібір Мариконың үйіне барып мысығыңызды көріп келесіз ба? Иә, бәрібір көремін барып мысығымды. Бірге барып көресіздер ме әлде? Қызғаныш болса ше? Танысып көрейік. Білмеймін, Марико. Жоқ, енді далаға шығарып, міне, балаң осы, көр болды, қайт деп па? Кішкене жақсы көңіл күймен отырыңыздар, қатысушылар сұрақтарыңызды әзірлеп отырыңыз. Ал сіз де, Айбек, дайынсыз ғой үміткермен танысуға? Дайын. Сұрақтарыңыз бәрі дайын. Жақсы, олай болса, кезек жарнамада. Бір болайық жобасы біз жалғастырамыз. Бүгін Айбекке үміткер келді, шымылдық жабылды. Сұрақтарыңыз дайын болса, ортаға қонағымызды шақырайық, танысайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Біздің жобамызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Танысайық сізбен. Есіміңіз? Әсел. Айсел, ұялып отырсыз ба? Қолдау көрсетейік. Жасыңыз нешеде? Жасым 20-да. 20-да? Қай жақтан боласыз? Негізі мен Түркістанда туып өстім. Қазіргенде Шымкентте тұрам. Шымкентте тұрасыз. Жұмыс жасайсыз ба? Жоқ. Әлде оқисыз ба? Қандай мамандық бойынша білім аласыз? Мамандығым мектепке дейінгі тәрбие және білім беру. Ой, қандай күшті мамандық. Жақсы. Отбасыңыз туралы айта кетсеңіз. Отбасымда мен 9 ағайындымыз, 9 бауырмыз. Ооо, керемет! Сіз үйдің нешінші боласыз? Екіншісімін. Екіншісіз? Ата-анаңыз не деген мұқты? Жас па? Жас, 76 жылғы. 76 жылғы? 76 жылғы, менің туған әпкем 76 жылғы. 9 баласы бар, қандай бақытты отбасысыздар. Ал енді өзіңіздің қызығушылықтарыңыз қандай? Не себепті Айбекті таңдадыңыз? Бір ортақ дүние байқалды ма? Негізі мен кеше эфирден көрген болатын Айбекті. Құрметті көрермендер, қатысушылар, дымда естіліп тұрған жоқ. Сондықтан сабыр сақтасаңыздар, танысын екі жас. Кеше көрген болатын эфирден. Негізі жалпы сұрт келбет емес, негіз маң мінез ұнады. Жасын бай ажырасқа негізі білмедім. Жалпы мінез үшін келдім, негіз сөйлесіп көрейін деп ше. Солай. Жақсы, енді білген жоқпын дейсіз, қазір біліп жатсыз. Кедергі келтіреді деп ойламайсыз ба? Олай ойламайым. Баласы бар, енді жаңада Алтай екеу сөзге келіп қалған болатын бір қатысушымен. Кейін болмайды ма, мына жерде бізде Айсұлу да өзінің ойын айтқан болатын, бұрынғы, егер де маған келген жігіттің бұрынғы семьясы болса, бұрынғы жары хабарласып, мазамды алады деп ойлап қорқам дейді да, сізде ондай қорқыныштар жоқ па? Жақсы, Айбек, танысыңыз кішкене ұялып отыр екен. Әсел. Әсел, сәлем. Біріншіден мен танып келгеніңізге рахмет көп-көптен. Мына дұрыс естілмейатыр, қанша ағайындың дейсіз? 9. 9 ағайынды, иә? Иә. Негізі қай жерін тумасы боласыз? Түркістан. Түркістан өзінен, е? Иә, өзінен. Енді ана ханымды қойып кетті ғой. Мен бұрында отбасым болған, ажырасқан осыдан 5 жыл бұрын. Бір балам бар. Негізі ажырасқандарға көзқарасыңыз қалай? Менің ба? Дұрыс. Дұрыс жағына қарайсыз? Жалпы, иә, дұрыс қараймын. Өйткені барлық адам қателеседі ғой, ажырасты екен деп. Олар түсікпеу қажет деп ойлаймын. Мысалы, маған ұнайма, ол адам ажырасса да мен еш нәрсесіне қарамаймын негізі. Ұнатам ба, сөйлесіп көрем. Жасын естідіңіз ба, Айбек? Жас 20-да, е? Жас қаншада? Жасыңыз қаншада? 20-да. 20 жаста? Иә, 20 жаста. Жас емес пе?
қалай ойлайсыз? Енді білмеймін, Анна ханым, мысалы, маған көп сұрақтар келіп жатады, ондай 18 жас, 19 жас қабылдайсыз ба деген. Адам баласының сана-сезіміне байланысты деп ойлаймын, өзі сондай отбасылық өмірге нық дайын болса, ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Сіз өзіңіз қаншалықты дайынсыз, Әсел, тұрмысқа шығуға? Бұрын тұрмыста болмағансыз ғой? Бала-шағаңыз жоқ. Жақсы. Дайынсыз ба жалпы, қанша уақыт керек болады, егер де Айбекпен? Примерно бір екі ай, примерно жарты жыл болады ау. Жарты жылдың көлемінде қайта сіз тұрмысқа шығуға дайын болатын едіңіз дейсіз, иә? Отбасыңызға айттыңыз ба, ата-анаңыз біле ме осы жерде отыратыныңызды? Әкем қайтыс болған, 5 жыл болды қайтыс болғаны. Анам бар, және жеңгем бар, ағам 98 жылғы үлкен ағам, және бір немересі бар менің момымның. Қандай керемет, жақсы. Негізі Айбекті көрсеттіңіз бе сіз? Айбекті көрсетіп айттыңыз ба осы жігітке барам деп айтқанмын, бірақ кімге былай айтпадым. Енді қазір өзіңіздің көзқарасыңыз жақсы екен, ажырасса да басқасы болса да дейсіз. Анаңыз ертең қарсылық танытса, жоқ қызым дұрыс болмас еді, өзің жассың ғой, бір жас жігітке тұрмысқа шыққаның дұрыс болатын еді деген сияқты бір ақыл кеңестерін айтса, ойыңызды өзгертпейсіз ба? Нақты. Ертең Айбек бір көңіліне алып қалатындай жағдайлар болмайды ғой, келмей қалып, ойланып келдіңіз. Жақсы? Жалпы менің отбасым менің әрбір істеген іс-қимылыма сенеді. Мен қандай болсам да, мен жақсы көреді. Жақсы. Ерасыл, Диана, сұрақтарыңыз. Енді кішкене ұялып отыр ғой, енді қызықсыздар. Өзіне жарасып отыр, ұялып отырғаны, иә? Қош келдіңіз. Негізі Айбек ағамыз айтып отыр, керемет қыз келді, және де кіріп жатыр ғой, кірген кезде деген бәріміз қолымызды көтеріп отырсақ, Айбек ағамыз чотап қарап, өз көзі бақырайып нетіп отыр, потеряп отыр да. Керемет қыз келді енді. Менде деген мынандай қызық болып тұрды, тоғыз баламыз деп тұр ғой. Ең кішкентайы қанша жаста қазір? Жетіде. Былай қарап тұрса енді мамасы да өте жас, мысалы 76 жылғы деді, иә? И уже немерелі болып жатыр, и тоғыз бала деген ол базар жоқ деген әңгіме болады ғой. Енді Айбек аға мына жерде деген айтқым келіп тұр, негізі деген жас қыз, бірақ деген мықты қыз келіп отыр, и ұстап қалу керек қой, осындай возможность жібермей, соны айтқым келіп тұр да, қателік жасамау керек. Жақсы, Бехмет. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Біздің жақсы красавчик айтқан сөзі нақты айтатын Айбекке келдіңіз. Жақсы жігіт Айбек. Біріншіден бұлай айтып алайын. И сосын Айбек, саған бір сұрағым келеді, бағана жүрген тақырып туралы да. Мысалы, сенің балаң бар, иә, қазір. Екеуін үйлендіңдер, бір бірін сүйіп, и сосын балаң жасы келді, 15-ке келді мысалы да, өзі есі келді, сонда үлкейіп. И содан кейін айтты саған, бұл менің шын мамам емес, мен бұрынғы мамамды жақсы көріп жатырмын, соны іздеп жүрем, соны табам. Саған айтты, мені таңдайсың ма, мен анам мамам мен тұрғым келіп жатыр бұрынғы әйеліммен, или қазір Аселді таңдайсың ма деп сұрақ сұраса, сен қалай ол жағдайда не істейсің? Балаң айтса, мен ма Асел ма десе, үлкейді 15 жасына келді. Мен ма Асел ме, мен бұрынғы мамамды. Балам өсіпке келді дейсің ба маған? Иә, иә. Балам өсіп келді, мен 15 жыл ұзы өзім екінші жарымен тұрып жатырмын. Иә, иә, Аселмен өзіңіз Асел сен бақтың, соған 15 жасына шейін сен соны асырадың. Кішкене өскеннен кейін айтты, мен бұрынғы мамамды жақсы көремін, сонымен сөйлестім. Мен Асел. Міне қараңыз Айбек, сұрағы былай болып тұр ғой, жоқ енді кішкене түсіндіруге тырысып жатыр. Сіздің қазір ұлыңыз бар, өзінің анасының қолында ғой. Мехметтің сұрағы бойынша сол ұлыңыз сіздің қолыңызға келсе, сіз бағып қарайсыз, сіз тәрбиелейсіз. Қазір мысалы жай ғана ситуация ретінде қарастырып жатыр. Сіз екінші рет отбасылы болдыңыз. Қазір мысалы Әселді мама деп кетті ұлыңыз, мысалға. Одан кейін бір 15 жасқа келгеннен кейін білді өзінің туған шешесі бар екендігін, және мен бұл семьяда тұрғым келмейді, өзімнің анама барым келет деп. Сен мені алдапсың ғой, айтпапсың ғой, менің туған анам бар екен. Сол кезде не істейсіз деп тұрды. Қазір бала сіздің қолыңызда болса. Жоқ, мен Анна ханым алдамаймын. Мен бағана айтып кеттім ғой, өзімде мен дистанция қоямын, біреудің баласына да өзім дистанция, сол дистанция. Егер барам деп жатса, өз анасына мен жіберемін. Жақсы, Мадина. Қош келдіңіз. Айбек аға сізге бір күшті қыз келіп отыр.
Мен былай істедім ғой, бағана көрдіңіз ғой, бір аяқ қол балғадай. Жаңағы неге аяқ қол балғадай десе, бағана 9 бауырдың ортасынан шыққан дейді ғой. 9 бауырдың ортасынан шыққан адам бір бауырмашыл, жаңағы сезімі тез ашылатын, балаға деген жақсы қарайтын сондай бол, сондай сияқты дейін, сондай көрінеді. Көп отбасынан шыққан бала андай эгоист болмайды да. Қош келдіңіз. Сізге сұрағым, жалпы осы жасыңызға дейін бір нақты арақатынас болды ма, үйленуге дейін баратын бір? Нақты арақатынас негізі болды. Мектеп кезінде 8 сыныпта енді ол кезде бала болдық, алғашқы махаббат болды. Жақсы көрдім бір жігітті. Онымен енді 6 жылдай ма жүрдім. Сөйлесіп енді колледж оқыдым, универ оқыдым. Ол жігіт үйленіп кетті. Болды, одан басқа болған жоқ менде арақатынас. Бірақ сөйлесіп тұрдым, басқалармен де сөйлесіп көрдім ары-бері. Былай үйленгенде, мысалы, үйленіп кетті деп жатсы, бір қызбен... Өзіммен жасты болды да ол бала, негізі. Өзіммен жасты болды. Көз, мысалы, неге сізді, неге үйленіп кетеді басқа қызға, егер сізбен ұзақ жылдар бойы жүрсе? Енді, сонда болған шығар, мен түсінбеймін ол кезде енді. Енді әркім өз таңдауы ғой. Бала махаббат, аса түсіне қоймаған шығар. Бұл қыз әлі дайын болмай, сосын ана жігіт басқа қызға қараған шығар. Жақсы, Гауһар. Сондай. Саламат, спасел. Өте әдемісіз, қылықты екенсіз. Сізге сұрақ, жігіттен қандай үш қасиетті бағалайсыз? Және Айбекке қыздан қандай үш қасиетті бағалайсыз? Жақсы қасиеттер. Мен айта берем ба? Қыздан үш қасиет дейсің ба? Жақсы или жаман ба? Жақсы, жақсы. Жақсы. Қарапайымдылық қасиеті болса деймін. Ер адам сыйлау қасиеті и сабырлы қасиет. Жақсы. Әсел, сізге не нәрсе маңызды? Қандай болғанды қалайсыз ер азаматты? Ең алдымен маған мінезі маңызды. Өткені мінез, өмір бақи мінез арқылы сыйсасын да. Ол жасы 40-та болсын, 50-де болсын. Мысалы, сұлулық ол уақытша нәрсе да. Маған сырт келбеті ұнады, бірақ бұл кісінің енді бұның деп болды. Бұл кісінің... Ялмаңыз, ялмаңыз. Солай айта беріңіз. Сырт келбетіне емес, негізі, ішкі жанның несіне қызығып келдім. Енді ер азамат өте жақсы, жақсы таңдау жасап келдіңіз. Қыз баласы психологиядан айтады ғой, өзінің әкеңнің бойынан көрген қасиетті болашақ жарынан көргім келеді деп. Сіздің әкеңіз қандай адам? Ұқсастықтарын байқадыңыз ба? Сондай бір тірек болған шығар үйде. Әсел? Қандай еді? Ялмаңыз, ялмаңыз. Сіз қазір анам бар, әкем жоқ дедіңіз, иманды болсын. Қандай кісі еді ол? Әрине енді қыз болғаннан кейін кімде кім балашағасына бақыт тілейді ғой. Жалпы мен ойлаймын, сіз жақсы отбасыдан шыққаннан кейін таңдауыңызды сондай жақсы болып тұрды, бір байланыс бар ма деп ойлап қоям, сосын сұрап жатыр ма Әсел сізден? Қатты көңіліңізге алмаңыз енді, жақсы ер азаматқа келіп тұрсыз. Жоқ. Бір ұқсастықтарын байқадыңыз ба? Сөйле, мінез деп тұрсыз ғой. Қыз үйінде не көреді, соны іздейді ғой сыртқа шыққанда. Сондай адам болса екен жанымда. Менің сырт келбеті негізі отбасымның ағама ұқсайды, мен әкеме ұқсайды, сырт келбеті. Мінез де сондай. Сол себеп келдім деп ойлаймын негізі. Мен ағам түріне ұқсайды. Соны сұрап жатқан ғой сізден, жайдан жай адам таңдау жасамайды ғой. Енді әкесі жоқ, ойбай үлкен амыз. Мен үлкен ғой енді, мен жасым білмедім, шыны керекше, жасым білмедім. Ажырасқан кенен білдім, мен негізі кеше Түркістанда болғам, подругамынды қарадында, әрбір айтқан сөзіне мен қарап отырымды. Мен жақсы бала сияқты, мен бару керек еді, бүгін кеп тұрым. Ал Айбек, сұрағыңыз бар ма тағы да? Иә, бір сұрақ қойып кетсем. Мен Әсел тыңдаушы ба? Менде талаптарым да бар да. Егер маған қыз бала ұнап жатса, мен 2-3 айда үйленіп кетуге дайынмын. Сіз оған қалай қарайсыз? Иә, жақсы қараймын. Неге? Дайын болса, болашақта жақсы болса. Білмейінше, мен тұрмысқа шыға алмаймын енді. Кішкене жарты жылдай керек шығар. 2-3 ай деген аз шығар. Жарты жылдай, бірақ енді ұнатып келдіңіз, бірінші қадам жасалды. Бір айдан кейін Айбек ұсыныс жасаса, одан кейін дайындығы бар, басқасы бар, екі ай болса,
Аз ба? Нормально. Жарты жыл, жарты жыл деп кішкене мерзімді қысқарта берсек болатын сияқты. Енді ұял қысылып отыр екен, несі бар. Той демекші, Диана Ерасыл дайындық қалай болып жатыр? Бүкіс айты дат, жарты жыл дейді та, бірақ енді Айбек айтып жатыр, екі шай болса болады дегенде елді. Дайындық жақсы. Сол өзіміз ақырынан да дейін, әңгіме айтып отыр едік қосыл деген, үйдегілер жайлы үйтіп, бүйтіп, кім қандай, кімнің мінезі қандай деп. Сол жақсы. Не айтайын? Жоқ, мен айттым ғой, сіздерге той болмайынша күнінде сұрақ қоям деп айттым. Тез-тез той болса екен, той болса екен, басты мақсатымыз сол, жұптарды қосу, отбасын құру деген сияқты. Ал, бізде Гүл. Ерасыл, сізге бір көрермен қызымыз жіберіпті десем дұрыс болмайды. Маған ба мұны? Жоқ, маған қой. Ой, маған бере салыңызшы. Негізі, сол алдында ойласам, есіптен кетеді жатсам, туған күнінен кейін гүл сыйламаппын. Соны айтам да? Сол енді, андай, есіне, андай, көзін жұмшы дейді ол. Сол, көзін жұмсай? Чай жұмсай? Қап қара түнек пе? Қап қара түнек пе дейді? Кішке, андай, көңілін көтеріп қойын дейім ол, өйткен дейін, алдында айттым ба, кішке, кризис болып жатыр, андай-бандай кризистер шығып ағасын ол. Сол бәрі нормалдық бөліп тұр енді, ары қарай дұрыстай берем. Сол себепті кішке, көңілін аулап бүгін деген. Диана, қатты ұзақ күтіп қалдыңыз ау дейім, е? Рахмет. Жоқ, Анна ханым шынмен де таңғалып қалды. Айтып сұрауатқан ма, температура жоқ па? Жоқ, рахмет, ниетіңізге жалпы жасауатқан үшін. Кризис, кризис, шынмен де ақшасы болмай қалған шығар енді. Жақсы, Алтай сұрағыңыз бар ма? Саламатсыз ба? Мен білем сізге жас қыздарын айтын, десе де Айбекке келдім. Я, бұйырсын енді, Айбекенге. Бұйырсын, бақытты осын, Айбекке, сізге бақыт тілеймін арқашында. Сізге қоя сұрағым, Айбекең ажырасқан білесіз, бір баласы бар екен білесіз. Сол баласы ертен келіп, бізбен араласам десе, сізде қызған сезім болмай ма? Жоқ. Ал егер баламды қолыма алып алып, өзім тәрбие берем десе, сізде кедер... Мен білмеймін да, әркімнің көзқарасы өмірге деген әртүрлі да. Менің көзқарасым, білмеймін бір ерекше ма, өткен барлығына дұрысынан қараймын да. Ол алам десе өз еркі. Ештеңе демеймін мен, шыны керек. Бірақ өзіңіз қаншалықты дайынсыз? Өзгенің баласы ғой енді? Өзгенің баласы болса да енді, ол да бірің баласы ғой, конечно. Дұрыс қараймын мен. Көп балалы отбасыда өзгеннен кейін қыздың көзқарасы дұрыс сияқты. Және ас үйге жақсы шығарсыз, ә? Қандай ас жақсы көретін едіңіз? Мен тағам талдамайым, Анна ханым. Бірақ? Ұнайтын болады ғой енді? Иә, ұнайтын. Өзім негізі тамақтар, мысалы, көп адамның қолынан жей бермеймін, Анна ханым. Ананың қолынан жейім көбінесе. Енді үй тамағынан енді қол кеспе ғой. Айбекеңе бір сұрақ қойсам болады ма? Қазір бүгін тамақ туралы айтып жатырық, тұратырыңыздаршы. Алтай қадалып қалған дейсіз ғой. Иә? Қандай тағам түрлерін жақсы жасайсыз? Мен ба? Иә. Фирмалық ас дейді ғой. Жоқ, енді қатты күшті жасай аламын деп айта алмаймын енді. Істей аламын барынша, былай көріп, YouTube-тан былай. Бірақ беш бармақ істей алмаймын. Істей алмаймын? Неге? Қамыр жаймайсыз ба? Қайта тез-тез жасалатын тағамдардың бірі емес па? Қамырын ғана жасайсыз? Дайыны бар. Етін. А? Дайыны бар. Бота еретеді бота. Етін салып қоясыз да? Бізде сынақтың басшысы бота отыр ғой мына жақта. Ал, Алтай, тағы бір нәрсеге қадалып сұрағыңыз келіп тұр ма? Дұрысынан қойсаңызшы енді. Ажырасу, ажырасу дей бермей. Әбеке, сізде алдында той болды ғой, бірінші үйленгенде? Иә, болды той. Екіншіде той жасағыңыз келеді ғой, иә? Иә, ол нәрсені көп ойландым мен. Той болғанда тек құдалық жасаймын. Ал енді сізге той жасаған маңызды ма, Әсел ханым? Маңызды ма дейсіз ба? Міне, Әбекең сұрақ қойдым ғой, ол тек қана той жасамаймын, құдалық қана жасаймын деп отыр. Ал сізге той болып ақ көйлек кигеніңіз маңызды ма өзіңізге? Маңызды, маңызды, иә.
ұзатылып кете ма? Жоқ, ұзатылған бөлек, той ақкөлегін киген бөлек. Бұл кісі құдалық қана жасайым дейді. Жоқ, маңызды мен үшін. Маңызды, Айбек, қойыңызды өзгертпейсіз бе? Қыз баласы енді бірінші тұрмысқа шығады, ала бұйырса үйінен ұзатылады, біліп тұрсыз ғой. Ана ханым, мен бір нәрсе айтып өтейін. Мен біріншіден ол нәрсені көргем да, и мен әйел адамды қалайтын болып, той жасау, той жасамау емес. Менмен бірге өмір сүру үшін, өмірдің соңына дейін менмен бірге өмір сүретін әйел адамды осында күтіп отырмын да, өзімнің ойым. Енді білмеймін ол жағын. Енді тойда да жасауға болады негізі. Бірақ менің өзімнің ойымды айтып отырмын, құдалық қана жасаймын. Басқа да жасайтын дүниелер бар. Өйткені мен жасым 30-ға келді. Мен тойдың орнына басқа нәрсе істеп, сол бір пайдасын көрсем бе деген ойда болады. Бірақ енді арманы бар ғой, ақ көлік кигісі келеді. Сіз бұрында той жасады екен деп, кесірі қызға тимеу керек қой. Иә, қыз ұзатылады ғой, көлік киеді ана ханым. Ақ көлік басқа ғой. Білмедім ана ханым, ол жағын толығырақ айта алмаймын. Ойланып көретін нәрсе. Кенже? Иә, иә дей салсыншы деп Мариям деп қояды, енді өзі біледі ғой, қазір иә деп қойып, сосын үйленгеннен кейін қыз баласы кимей қалса. Әсел, қош келдіңіз. Жалпы екі адамға да сұрағым бар. Бірінші жаңағы өзіңіз қылықты әп-әдемі қыз екенсіз, бір өнерге қатысыңыз жоқ па, немесе өзіңіз жаңағы естімей қалдым, қандай оқисыз ба, әлде қандай жұмыс жасайсыз, сол жайлы айтып өттіңіз ба жалпы? Иә, мен Түркістанда 4 жыл колледжде оқыдым. Түркістан гуманитарлық техникалық колледж. Дауысыңызды шығарыңызшы, Әсел. Мектепке дейінгі тәрбие және білім беру және высшее образование. Өнерге ешқандай қатысыңыз жоқ, ә? Негізі баяғыда, иә, мектепте, колледжде өлең айтып, былай актерлік, анау-мынау шеберліктер болды, актрисалық. Енді жаңағы Айбекке сұрағым бар. Жалпы Айбек, қысқа киетін қыздарға көзқарасың қандай? Қысқа киетін қыздарға көзқарасың қандай дейсің ба? Мен шымылдық ашылмайды, иә? Шымылдық ашылмайды. Сол сұрақтан кейін. Қалай түсінбедім ана ханым. Мына кісі айтып жатыр ғой, қысқа киім киетін қыздарға көзқарасың қалай дейді да, сосын сіз қазір жауап бересіз ғой. Жауап беру барысында шымылдықты ашпай қоймайық деймін. Киімін дейін білмейсіз ғой сіз. А, киімін білмейсіз ба? Иә, қысқа киім деп отыр. Қысқа киімге келгенде ана ханым, қалай айтсам болады, қарсы емеспін деп айта алмаймын. Және өзіне бәрі жақсы, бәрі орынды болып тұрса, мысалы енді қысқа дегенде слишком қатты қысқа емес, тізесінен төмен болу керек деп ойлаймын. Мен үшін қысқа сол. А одан жоғары кисе білмеймін, мен ол қыздың бір етегін көрсетіп жүру мен үшін дұрыс емес нәрсе. Шымылдықты ашпаймыз ба енді? Өзі шешім қабылдасын, өзі айтсын. Мен бір нәрсе сұрап кетейінші Әселден. Бір нәрсе сұрап кетейінші. Сұраңыз. Ашпастан бұрын, енді бұл кісінің бір көңілі ғой, маған келіп жатқан, маған көңіл бөліп келіп жатыр, бұл кісіні де бір ренжіткім келмейді. Әсел, сіз өзіңіз қысқа киімді көп киесіз ба? Жоқ. Ау? Жоқ. Бірақ анда-санда киесіз. Анда-санда, иә. Шымылып ашып танысып көрейік. Нақты ма? Нақты. Әлде Самат киіміңізді бересіз бе? Бере қойыңызшы. Жоқ, анда-санда киім дегенің үшін ғана мен ойланып отырмын, ана ханым. Анда-санда өзгертіп алуға болады, постоянно ол өзгерте алмайсыз. Постоянно киінемін мен. Жоқ, былай жасайық, иә? Қазір тұра тұрыңыз, былай жасап көрейік. Жаңа Анель өзінің аяғын жапқан болатын. Бір артық ештеңе көріп тұрған жоқпын, бірақ да, өзіңіз айтып қалдыңыз, берейін ба киімді, әлде қалай бар солай көргіңіз келіп тұр ма? Жоқ, ондай қатты қысқа болса оны көргім келіп тұрған жоқ, ана ханым. Бота, микрофон өзіңізде, қатты қысқа емес сияқты, тым жақсы секілді, бірақ кенженің сұрағына байланысты сұрап жатқаным ғой, қазір көңілім. Ана ханым, осыған орай Айбек саған бір нәрсе айта кетейінші. Негізі Инстаграм желісінде сен қысқа киетін қыздармен мысалы суреттерін жүктеп жатырсың. Неге енді қазір мына жерге келген кезде өйтіп қалдың? Жоқ, ол адамдар маған қалай айтсын болады, ол қатысушылардың ғана арасында ғана түсемін. Енді мен оларға айтпаймын ғой, маған ешқандай мен айтқанымды өзгеріп кетпейді олар. Енді бұл кісі маған болашақта жар болып келе жатыр ғой, мен жарымды өзімнің көзқарасымда елестету керекпін. Ашып көресің ба? Ашып көргенің дұрыс бермей ақ қояйын ба?
Тұра тұрыңыздаршы, енді өзі мен айтып жатқан жоқпын, ашық-шашық деп отырды. Негізі Анна ханым, мен қысқа көз қарасын, шын айтам, дұрыс емес, мен қысқа келген қыздарды қолдамаймын. Бірақ бұл қыз анда-санда деп отқанда, анда-санда жөндеп алып отырды, постоянно жөндей аламаймын деп ойлаймын да мен. Сол үшін анда-санда деп отқанда ашып көріп. Бермей-ақ қоямын. Бермей-ақ қойыңыз. Танысыңыздаршы, модаға ашылсын. Саламатсыз ба? Мен таңдап келгеніңізге тағы да көп-көп рахмет. Ниетіңізге, көңіліңізге рахмет. Мына жақта мына кісілер ғой қайта-қайта қысқа кигенге қалай қарайды? Мен қысқа емес, жап-жас қыз ғой енді. Қатты бір мынандай киім емес қой. Артық ештеңесі жоқ сияқты. Кенже сұрақ қойғаннан кейін сізден нақтылау мақсатында сұрап жатырмын. Қысқа киген болса көңіліңізге аласыз ба, жоқ па? Кенже не үшін сұрадыңыз? Жоқ, Анна ханым, менде де мысалы қысқа есте жарасып тұрсам, ештеңе демеймін. Бірақ жараспай тұр деп атқан жоқ. Неге осы сөзді бұрмалауда бір 100% болып тұрасыңдар? Сөзімді аяқтап алайын да бірінші. Мен Айбектің ойын білгім келді жай ғана. А мен бір осылай былай бұл ұшығып кетеді деп мен ойыма да кіріп шыққан жоқ шынымен. Бірақ қыз әп-әдемі, өзіне жарасып тұр, өзіне де әдемі қылығы да, киінгені де. Кәдімгідей соны ойладым да, енді сырт келбетіне бір өнерге қатысы бар ма, кішкене бір андай өнерлі адамдар өздері андай яркая болады ғой, сондай соған қарадым және Айбектің ойын білгім келді. Жақсы, қазір енді бір біріне сұрақ қоятын болады. Қазір тапсырмаға дайындалу керек біздің қыздар. Мария, Майсұлу, Марико, студиядан шығып дайындалсаңыздар болады. Гаухар осында отыра берсін, сіздер бара қойыңыздар. Анель сырласу бөлмесінде өздеріңізге қосылады, барыңыздар. Әсел, қатты көңіліңізге алып қалдыңыз ба, не? Иә. А? Иә. Иә дейді. Кенже. Жай ғана сұрақ қою арқылы деп қоятты. Мен енді күнде кимеймін, просто енді шыққаннан кейін нормальный киім шығайын деп келдім да енді. Иә. Болмайтын нәрсе киім. Өзіңізге жарасып тұр, Әсел. Былай сізді жаман не мақсатта айтып отырған жоқпын. Өнер адамдар айтып тұрмын ғой, ол образ. Отқан кезде осындай да, тұрғанда басқаша ол. Жаным, ау, ашуланған түрмезі қандай тәп-тәтті болып тұр ғой, Әсел, көңіліңізге алмаңыз. Өзі бір сондай жігіт қой, сөйлесе біреуге тиісіп қалу керек. Сіз кенже, бағанан бері сөз бермей отқансыз ғой, кем ота. Сіз одан да пікір айтқанша фокусқа дайындалып жүре беріңізші. Ал Айбек, танысыңыздар, көңіліңізге алмаңыз, Әсел, бәрі жақсы. Иә, бәрі жақсы. Енді бағана ағайын туыс деп отырсыз ғой. Көп отбасылы неден шығыпсыз бір шетінен. Енді сол сіз маған осы жерде бір шындықты айтып кетсеңіз, туысқандарыңыз, мысалы ағаларыңыз бар ғой, иә? Ағаларыңыз, өзіңізден үлкен ағаларыңыз бар. Қаншалықты біледі ол кісілер сіздер осы жаққа келгеніңізді? Мен просто басымнан өтті да бұл жағдайшы. Мен главный мен отбасыма айттым, бірақ басқа туысқандарым былай. Жоқ, өзіңіздің бір туғандарыңызға айттыңыз ба? Иә, неге айтпадым? Айтып кеткенім кетер кезде. Жоқ, мен өзім жоғын білмейді, бірақ мен өзім анаммен сөйлессем барлығын шешіп алуға болады ғой. Саңдам нетті сол. Жақсы, шымылдық бізде жабылды. Айбек пен Әсел танысты, бірақ бір нәрсе кедергі болып тұрған сияқты ма, көйлегінің қысқалығы ма, жоқ әлде басқа нәрсе ма, қазір Айбектен нақты білетін боламыз. Ал бізде жарнама. Жобасы біз жалғастырамыз. Сонымен Айбек, сізге кереметтей қыз келді. Жарнама кезде сөйлесіп үлгердіңіздер ма? Иә, сөйлесіп үлгердім. Сол ағалар үй бағана өзім айтып отырмын ғой, бір кедергілер болып жүрмей ма деп. Ең бастысы шын ниетіммен келдім дейді сізге, және де оны бір реттестіріп алуға болады дейді. Сол кішкене өзіме сенімділік берді. Бір плюс. Жақсы. Або,
Сұрағыңыз, пікіріңіз бар ма? Я сказ мен бір нәрсе сұрап кетейінші. Сұрағыңыз, иә. Сіз қаз Алматы қаласына келдіңіз ғой, иә? Алматы қаласына туысқандарыңыздан біреу бар ма вообще? Жоқ, бүгін келдім. Подругам мен келдім. Бүгін азында тұрмыз. Құрбыңыз үй бар, иә, самғым, иә? Вообще бұл. Иә, або? Я қазір айтып жатыр ғой, кеше ғана көріп, бүгін келдім деп айтып отырсыз ба? Жоқ, мен алдында бір рет көрдім, кеше эфирден көрдім. Негізі мен Алматыға келем деп жүргеніме бір екі аптадай болған. Yeah. Кеше көрдім да. Айбекті таңдап. Иә. Yeah. Айбек үшін, иә. Yeah? Иә. Yeah? Кеше көріп, негізі шешімді кеше қабылдадыңыз, иә? Yeah? Иә. Yeah. А, кеше шешім қабылдауға негізі бір-ақ күн жеткілікті болғанымен, енді баған айтып жатыр ғой, жарты жылдай деп жатыр, бірақ Айбек аға негізі сезімін білдіріп өзінің сенімділігін көрсетсе, 2 ай, 3 айда уже үйленіп кетуге болатын сияқты деп ойлаймын. Өйткені қыз бала негізі дайын болып келіп отыр да, соңында білмеймін енді Айбек аға түт-түт бағана қорқақтап қалды ма или көңілінен алып қалды ма, бірақ былайша жақсы. Былайша жақсы екен, жақсы қыз ғой, енді байқап отырмыз. Олай қатты әсерсіз қысылмаңыз, көңіліңізге алмаңыз. Мына кісіні кішкене қорқытайық деген ойымыз ғой, енді сізді жер қылу мақсатында емес, ұялту мақсатында емес, мына бір жігіттер фокусник сұрақ қоямын деп. Одан басқа нәрсе айтып көрсетудің орнына қызды ұялтып отыр. Қазір біз сырласу бөлмесін босатып алайық, одан кейін өзіңізден сұрайтын болам. Анельдің шешімі қандай екен? Келіңіз. Микрофон ала қойыңыз. Сізден сұрайық, сөйлесе алдыңыздар ма, уақыт жеткілікті болды ма? Біздің жігіт бақытты әйтеуір. Сөйлестік, біраз мен сұрақтар қойдым, негізінде мен сұрақ қойдым, боксы басқа жақтағы әңгімелерін айтып берді, өзінің ағасы жайлы айтты, жұмысы жайлы айтты, бірақ өкінішке орай маған өзіме қатысты сұрақ қойған жоқ, тек қана өзі туралы айтып берді. Мен сұрақ қойған кезде жауап берді. Енді қысылып отырған шығар енді. Енді тасып жатыр ғой. Ұнатып келген қызға алдына келгеннен кейін өзі ерлік қой. Әпәдемісіз, сізге қарауға да ұялып отырған шығар. Сұрамақты келіп. Жоқ, мен сіздер мені дұрыс түсінбедіңіздер. Көп әңгіме айтты, бірақ мен аха-аха деп боксын ғана тыңдадым. Сөйледі, базар жоқ сөйледі. Бірақ та мен туралы. Сізді сөйлетпеді деп ренжіп жатсыз ба? Маған мен туралы ешқандай қызығушылығы болмады, ешқандай, шыны керек. Жақсы, енді шешіміңіз қандай? Өкінішке орай таныстық жалғаспайды. Жалғаспайды? Жақсы, рахмет келгеніңізге, сізбен танысқанымызға қуаныштымыз. Анель қыздар тапсырмаға дайындалып жатыр, қонағымызды шығарып салып, сізде сол қыздарға қосылыңыз. Рахмет үлкен. Тым жақсы ер азамат келді, екеу танысып кетсе екен деп едік. Анельдің көңілінен шықпаса керек. Ал енді Айбек, қыздан сұрайтыныңыз жоқ па? Енді Ана ханым қысқа киім киініп отқаны және де мына әкесі деп ренжімеңіз, бауырларын толық білмейтіні, менің балам бар екеніне білмейтіні қарап ойлап келіп, тұра тұрыңыз енді, шешімді қабылдамасыз бұрын. Қатысушыларға мүмкіндік берейік, бір білмеймін, бір қатты бір жауап айтайын деп тұрған сияқтысыз ғой. Енді жап жас қыз ғой, бір ашық шашық киініп келген ештеңесі жоқ, сізге ұнау үшін әп-әдемі көйлегін киіп келді. Соны ойлап, Ана ханым ойлап, соның бәрін ойлап отырып сырласып көрсем ба деймін. Ал барыңыздар, ай Әсел.